Ассалаумағалейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, көкпардың жанашырлары. Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионаты Алматы облысы Қарасай ауданының Қазанат атшабарында. Чемпионаттың кезекті күнгі ойындары сіздердің алдарыңызда. Алматы облысының шабандоздары мен Ақмола облысының шабандоздарының арасында кездесу тамашалайтын боласыздар. Чемпионатқа 11 команда қатысуда, 11 команда 4 топқа бөлініп, қазір мінекей әр топта өздерінің тиесі орындарын алған командалар қазір өзара кездесуде. Алматы облысының командасы және Ақмола облысының командалары мінекей қазір сіздердің алдарыңызда өз топтарында екінші орынға ие болған командалар. Алаңда қазылық ететін төреші, ұлттық дәрежеде төреші Нұрхан Айтбаев, оңтүстік Қазақстан облысы, және қапталдағы төреші Мәулет Қажы Құлжатаев, шығыс Қазақстан облысы, және Абат Аймағанбетов, Ақтөбе облысының өкілі. Мінекей осы командаларға төрелігін, әділдігін айтатын төрешілер. Ал Алматы облысының командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Команда құрамында Қайыржан Сүлейменов, Елдос Тілебалдиев, Мұрат Қопабаев, Анарбай Сариев, Нұрсұлтан Абесов, Елдар Жиенқұлов, Зәкіржан Әшіров, Руслан Қопабаев, Асқар Көшербаев және Темірлан Арашев. Команданың жаттықтырушысы Берік Денгелбаев. Ақмола облысының шабандоздары мына құрамда өнер көрсетеді. Бірінші нөмірде Данияр Оспанов, Ерлан Қанапин екінші нөмірде, үшінші нөмірде Манас Мұхаммедқали, төртінші нөмірде Абылайхан Тоқабаев, бесінші нөмірде Қуат Нұрпейісов, алтыншы нөмірде Азамат Бақатбаев, жетінші нөмірде Төлеген Сәбитов, сегізінші нөмірде Аманат Тоқабаев, тоғызыншы нөмірде Бейбіт Амангелдинов, оныншы нөмірде Аман Сәбитов, он бірінші нөмірде Ғалым Тілеубеков, он екінші нөмірде Ерғали Тоқабаев құрамында. Команданың жаттықтырушысы Ерғали Тоқабаев. Мінекей қазір екі команданың арасындағы кездесу алаңдағы төрешінің белгісінен кейін, мінекей алаңдағы төрешінің белгісі, екі команданың шабандоздары шеңбердегі серкеге, яғни көкпарға таласуда. Бірінші болып кім көтерер екен серкені? Қазір Ақмола облысының шабандоздары әлді серкені. Көріп отырсыздар, серке үшін таласып жатқан серке. Алматы облысының шабандоздарында Елдар Жиенқұлов алтыншы нөмірде, мінекей серкені көтеріп тақымына басып алды. Тақымындағы көкпарын нықтап, қазір оң тақымын ауыстырып алған мінекей Алматы облысының шабандозын көріп отырсыздар. Не істер екен? Ал енді ұлттық спорттың жанашырлары сол Қазанат атшабарында көптеп танылады, көріп отырсыздар көрермендерді. Мінекей алтыншы нөмірдегі шабандоз әлі де сол көкпардан айырылмай тақымына басып алып, не болса командалық әріптесіне асырып жіберу керек. Әзірге сол Елдар Жиенқұловтың тақымында. Мінекей есебін табы Қазандыққа жеке шыққан Елдар алғашқы салымға қол жеткізді. Есеп 1-0. Алматы облыс шабандоздарының мерейі үстем болуда. Алтыншы нөмірде Елдар Жиенқұлов 1991 жылы дүниеге келген, астындағы сәйгүлігі жебе. Мінекей режиссердің қайталап беру сәтінде Ақмола облысының шабандоздарының ортасына сытылып өтіп Қазандыққа қазір көкпарды лақтырып жіберген Елдардың қимылын көрдіңіздер. Қараңыздаршы, мінекей қазір Ақмола облысының шабандоздары Елдардың артынан қуып келе жатқан шабандоз үлгеріп жете алған жоқ. Ал мінекей жетінші нөмірдегі шабандоз көрдіңіздер, Алматы облысының шабандозын қақпайлап тұрған болатын. Есеп 1-0. Мінекей алаңдағы төрешінің белгісінен кейін ойын ары қарай жалғасын табуда. Шеңгірде серке 1 минуттың ішінде көтерілуге тиіс. Оны кім көтерер екен? Жаңа Алматы облысының, қазір де Алматы облысының шабандоздары көтерді. Не істер екен? Мінекей команданың жанашырлары, көрермендер қазір
Қайыржан Сүлейменов қазір көтерген болатын, бірақ Қайыржан Сүлейменов көкпардан жоқ, Серке әлі де сол Қайыржанның тақымында. Мінекей Қайыржан Сүлейменовтың салымы. Қайыржан Сүлейменов Сарышаян атты сәйгүлікпен екінші салымға қол жеткізді. Қайыржан Сүлейменов 1988 жылы дүниеге келген, Алматы облысы Қарасай ауданы Қырғауылды елді мекенінде тұрады. Қаскелен қаласында дүниеге келген. Мінекей спорт шеберлігінен үміткер Сарышаян атты сәйгүлікпен қазір екінші салымға қол жеткізген. Міне қараңыздаршы, аттың қазандықты іздеп қазір шавандозды, яғни Қайыржанды қазандыққа жеке алып шыққан Сарышаян атты сәйгүліктің еңбегін де бағалауымыз керек. Есеп 2-0. Алматы облысы шавандоздарының мерейі үстем болуда. Ойынның 4-ші минуты. Мінекей ойын жалғасын табуда. Кішкен бірдегі Серке ат тұяғына жаншылып жатқан сәтін көріп отырсыздар. Серкені кім көтерер екен? Тағы да Алматы облысының шабандоздары еңкейді. Ақмола облысының шабандоздары әлі де Серкені. Мінекей Серкені Ақмола облысының шабандоздары әлді көріп отырсыздар. Алматы облысының шабандоздары Серкені қалайда тартып алуға тырысуда. Серке тағы да түсіп қалды көкпар алаңына. Мінекей қазір Алматы облысының шабандозының еңкейіп Серкені көтеруге ыңғай білдірген болатын. Өкінішке орай Серке селт етпей сол көкпар алаңында жатыр. Ақмола облысының шабандозы алдын қолдан көтерді. Мінекей көріп отырсыздар, Манас Мұхаметқали 3-ші нөмірде Ақмола облысының мықты шабандоздарының бірі, бірақ Манасты көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығарып жіберді. Бұл да әдіс айла тәсіл, көкпарды алған шабандозды көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығару әдісін қазір Алматы облысының шабандоздары қолданды. Көкпар алаңындағы үш үлкен шеңбер, соның біріне қазір Серке тасталынады. Алаңдағы төрешінің белгісі бойынша. Мінекей екі командадан бір-бір шабандоз ортаға шықты. Қайыржан Сүлейменов, Бейбіт Амангелдинов. Мінекей екі шабандоздың арасындағы жекпе-жек. 2 минут уақыт беріледі. 2 минуттың ішінде Серке көтерілуге тиіс. Мінекей Қайыржан Сүлейменов іліп кетті. Көрдіңіздер ме? Әп сәтте атының басын қайырып, Қайыржан қазір Бейбітке Серкені ұстатпай, мінекей атына қамшы салып, қазандыққа жеке шығып бара жатқан Қайыржанды көрдіңіздер. Мінекей Қайыржан Сүлейменовтің келесі салымы, құрметті көрермендер. Есеп 3-0, ойынның 7-ші минуты. Қайыржан Сүлейменов, мінекей жаңа ғана ойынның 4-ші минутында екінші салымға қол жеткізсе, қазір 3-ші салымды салған Қайыржан мен Сарышаянды көріп отырсыздар. Мінекей Сарышаян атты сәйгүлік Ақмола облысында, яғни Астана қаласының командасының құрамында тәрбиеленіп, қомақты ақшаға Алматы облысының көкпардың жанашырлары, қазір команданың демеушілері осы сәйгүлікті сатып әперген жағдай бар. Сәйгүліктің иесі Ерлан деген азамат. Мінекей Ерлан уағында бәйге аттарын шаптырып, әзірде бәйге аттарын шаптырады. Қазір қазақтың нағыз батырларына тән, білекті де жүректі батырлардың ойыны көкпар ойынына, мінекей демеушілік жасап, осындай Сарышаян атты сәйгүлікті қомақты ақшаға Алматы облысының командасына сатып әперген жағдайы бар. Мінекей осындай азаматтарға, Ерландай азаматтарға рахметтен басқа айтарымыз жоқ. Мінекей сол қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойынының жандануына өздерінің үлесін қосып, осы Алматы облысының командасының мықты болуына үлес қосып отқан осындай азаматтар. Мінекей қазір Алматы облысының шабандоздары тағы да бұл кездесуде ойын тізгінін ойын басталысынан өз қолдарына алған Алматы облысының командасы қазір 2-ші нөмірде Елдос Тілебалдиев көтерген болатын. Өкінішке орай көкпар
яғни алаңның сыртына шығып кетті. Қайыржан Сүлейменов пен Аманат Тоқабаевтың арасындағы жекпе-жек. Мінекей Сарышаянның кеудесімен жауып, қазір қарсыласын серкеге жібермей. Қараңыздаршы. Аманат Тоқабаев қазір еңкейіп серкені ілді. Серке аттың алдыңғы екі аяғының ортасында Аманат көтеріп, серкені тақымына басуда. Мінекей Аманат та жастар арасында чемпионатта ысылып төселген мықты шабандоздардың бірі, бірақ өкінішке орай қазір серкені Қайыржан Сүлейменов тақымына басып қойды. Қараңыздаршы. Бұл да әптілік, ептілік, әбжелдік. Командалық әріптесі Елдос Тілебалдиевке ауысты. Мінекей серке қазір Елдос Тілебалдиевтің тақымында. Досай атты сәйгүлікпен Елдос Тілебалдиев не істер екен? Қараңыздаршы. Көкпар алаңының ортасында ойқастатып, ерсілі қарсылы шауып жүрген Елдос Тілебалдиевті көріп отырсыздар. Тақымындағы серкені ешкімге ұстатпай, Елдос қазір мінекей қазандыққа қалайда баруға тырысуда, жеке қазандыққа барды. Не істер екен? Командалық әріптестері көмектесу керек. Мінекей Елдос Тілебалдиевтің салымы. Құрметті көрермендер, ойынның 9-шы минуты, есеп 4-0. Елдос Тілебалдиев Алматы облысы Қарасай ауданы Қырғауылды елді мекенінің тұрғыны, спорт шеберлігінен үміткер, астындағы сәйгүлігі Досай атты сәйгүлік. Досай атты сәйгүлікте осы Астана қаласының тұлпар атшабарында тәрбиеленген сәйгүлік. Жаңа Сарышаян жөнінде мен тоқталып кеттім. Бұл сәйгүлікті де қомақты ақшаға сатып алған Алматы облысының команданың демеушілері, яғни көкпардың жанашырлары. Мінекей көріп отырсыздар қазір Досай атты сәйгүлікпен Елдос Тілебалдиев 4-ші салымға қол жеткізді. Есеп 4-0. Алматы облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Ал енді Алматы облысының шабандоздарына, яғни командасына тоқтала кететін болсақ, Алматы облысының командасы осы чемпионатта жақсы өнер көрсетуде. Алматы облысының командасы жастар арасында чемпионатта Қазақстан Республикасының күміс жүлдегері атанған. Оны сіздер көкпардың жанашырлары жақсы біледі. Ал енді сол Алматы облысында жақсы ойыншылар тәрбиеленіп, сол спортшылар қазір команда құрамында негізінде өнер көрсетуде. Мінекей сол Қайыржан Сүлейменов, Елдос Тілебалдиев, Анарбай Сариев, мында Мұрат Қопабаев, жаңағы көрдіңіздер, Руслан Қопабаев, Асқар Көшербаев, Темірлан Арашевтар сол жастар арасында чемпионатқа дайындалып, Тараз қаласында өткен чемпионатқа алғашқы қатысқан жағдай бар. Сол чемпионатта 6-шы орынға ие болды. Онда айтып отырайық. Ал енді қазір Алматы облысында спорт клуб ашылып, арнайы ұлттық спорт клубы. Сол спорт клубта қазір осы командалар тәрбиеленіп жатыр. Спорт клубты ашқан белгілі ат дүниесіне жақын, белгілі атбегі десек болады. Осы Алматы облысы төңірегінде бәйгелерді өткізіп, бәйгенің шыңына шығарған Орынтай Әмірғалиев қазір сол білекті де жүректі батырулдардың ойыны, көкпар ойынына ауысып, сол көкпар командасын жасақтау, қазір спорт клуб ашып арнайы, осы командына сол дайындап жатқан жағдайы бар. Ал енді сол спорт клубта дайындалып жатқан команда қазір мінекей тағы да Сарышаян мен Қайыржан Сүлейменов басып алды. Көріп отырсыздар, серке Қайыржанның тақымында, Қайыржан қазандыққа жеке келді. Мінекей Қайыржан Сүлейменовтың салымы. Келесі есеп 5-0. Ойынның 13-ші минуты, бірінші бөлігінің. Қайыржан Сүлейменов Қазақстан Республикасының жастар арасындағы чемпионатының күміс жүлдегері. Сол кезде команданы жаттықтырған жаттықтырушы оңтүстік Қазақстан облысының өкілі Мұрат Қыдырбай болатын. Осы команданың тізгінін ұстап, осы Алматы облысында көкпардың деңгейін көтеруіне атсалысқан азамат. Мінекей қазір осы сол жігіттер, ересектер арасында мінекей көріп отырсыздар, Қайыржан Сүлейменовтің
келесі салымы Сарышаян Ақсайгүлікпен есеп 5-0. Ал енді осы команданың мықты болуы, команданың жақсы өнері көрсетуіне команданың демеушілері де атсалса. Өйткені демеушісі мықты команда қашанда мықты болады. Сол команданың мықты болуына атсалысып жүрген сол Ерландай азаматта. Сонымен бірге команданың жанашырлары ертілеу сатып алды. Команданың жанашыры ақсақал Керім Ақшағалып деген ақсақал ағамыз бар. Мінекей осы командаларға жанашыр болып, қашанда команданың сол ойынның басы қасында болып, соның қасында жүретін азаматтар. Ал енді осы команданың жасақталып, осындай өнер көрсетуіне атсалысып жүрген азамат Орынтай Әмірғалиевті осы спорт клуб ашып арнайы Алматы облысынан осы команданың жасақталуына, осындай команда болуына себепші болған азамат, онда айтып отырайық. Мінекей жылдан жылға команда ойынына, ойын өрнегіне өзгеріс енгізіп, команда құрамына жаңа ойыншылар кірсе, сонда команда мықты болатыны хақ. Ал енді мінекей осы команданың құрамында Анарбай Сариев, оңтүстік Қазақстан облысының тумасы, өнер көрсетуде. Оны да айта отырайық. Мінекей қазір тағы да 6-шы нөмірде шабандоз Елдар Жиенқұлов. Елдар Жиенқұлов қазір тақымына басып алды. Амал облысының шабандоздары көкпарды тартып алды. Мінекей көрбостар, көкпар Ақмола облысының шабандозы 2-ші нөмірде Ерлан Қанапиннің тақымында. Ерлан Қанапин де мінекей команданың мықты белді ойыншыларының бірі. Ақмола облысының мінекей қазір аят деген Ерлан қазір серкені түсіріп алды. Тақымында. Білмеймін, Ақмола облысының шабандоздары қазір бүгінгі ойында айтарлықтай өнер көрсетіп атыр деп айтуға ешқандай себеп жоқ. Ал енді өзіңнен мықты шықса, сонда көресің ойынның көкесін дегендей. Мінекей қазір Алматы облысының шабандоздары Ақмола облысының шабандоздарынан басым келіп атқан жағдай бар. Көрмесіздер, кішеңберден де жекпе-жектерден де көкпар алаңындағы сұпалан көкпарды да іліп жатқан Алматы облысының шабандоздары. Мінекей сондықтан да Алматы облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Оның үстіне Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионаты Алматы облысының Қарасай ауданы Қазанат атшабарында өтіп атқанында ескерте кеткім келіп отыр. Мінекей өз елінде, өз жерінде өтіп атқан чемпионат қашанда спортшыларға үлкен дем береді, үлкен әсер береді. Сондықтан да мына өзінің ағайынның, өзінің жора жолдастарының алдында командадағы ойыншылар да ұятқа қалмас үшін барын салатын хақ. Мінекей Айырзан Сүлейменов кезекті жекпе-жекті жеңіп, Сарышаян мен Серкені көтеріп оң тақымына басып алды. Мінекей қазір Досай Атысайгүліктегі шабандозы командалық әріптесі Елдос Тілебалдиев қауысты. Елдос Тілебалдиев Досайда. Мінекей қазір көрбостар, тақымда Серкені ішкенге ұстатпай Елдос қазір көкпар алаңында. Мінекей Ақмола облысының шабандоздары қалай да қазір Елдосты қазандықтың төңірегінде тосып алып тоқтатуға тырысуда. Бірақ атының басы қайым Елдос атын тоқтатып қалып қарсыластарын өткізіп жіберген болатын. Бірақ Ақмола облысының шабандоздары да Елдосты қазандыққа жібермей жатқан шығар сияқты. Ал енді міне біздің келешегіміз, біздің ертеңіміз, біздің ертеңгі атқа мінеріміз десек, мінекей жастар, осы атқұмар жастар, біздің келешегіміз осы жастар, осы көкпарды келіп тамашалап жатқан жағдай бар. Мінекей қазандыққа келген Елдос не істер екен? Тастауын тастады деген Елдостың қазір тастаған сәтінде көкпарды Ақмола облысының шабандоздары іліп қалған болатын. Мінекей
қазандықтың жиегінде жатқан серке, Ақмола облысының шабандоздары қалайда қазандықты аман сақтап қалуға тырысуда, мінекей кезекті салымнан аман алып қалды. Қазандықтың төңірегінде қарбалас сәт, Елдос Тілебалдиев сәл ғана кедеріп қалды, ертерек қимылдағанда серке қазандықтан бірақ шығатыны қақ еді. Мінекей қазандықтың төңірегіндегі қарбалас сәт. Құрметті көрермендер, Ақмола облысының шабандоздары Манас Мұхаметқали, мінекей көк атта. Алматы облысының шабандоздары серкені тартып алды. Мінекей серке екінші нөмірде Елдос Тілебалдиевтің тақымында. Міне Досаят Сәуілов пен Елдос Тілебалдиев тағы да қазандыққа шабуыл жасауда. Бірақ Ақмола облысының шабандоздары Елдосты күтіп алып, көріп отырсыздар ма? Елдос бұл жерде қателік жасады. Кішкене ұзатып атты көкпар алаңның ортасына қарай шығу керек еді. Содан кейін айып алаңын босатады екі команданың шабандоздарының барлығы да. Сол сәтте бір-бір шабандозды командалық әріптестері ұстау керек. Қазір мінекей келесі салым Елдос Тілебалдиев тағы да кезекті салымға қол жеткізді. Ойынның 19-ші минуты, бірінші бөлігінің Елдос Тілебалдиевтің салымы. Құрметті көрермендер, есеп 6-0, Алматы облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мінекей режиссердің қайталап беру сәтінде сіздер көріп отырсыздар. Келесі салымға қол жеткізген Елдос Тілебалдиевтің салымы. Мінекей серкені көтеріп, 2-1 шабандоз бірігіп, қазір серкені қазандыққа тастаған сәтін көрдіңіздер. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді қазақта. Елдостың командалық әріптесі серкені қазандықтың ішіне түсуіне ықпал жасады. Есеп 6-0. Мінекей құрметті көрермендер, ойынның екінші бөлігі де басталып кетті. Есеп 6-0, Алматы облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мінекей ойынның екінші бөлігі қалай болар екен? Мінекей Алматы облысының жанашырлары байырғы шабандоздар Мәлік Қайман, мінекей команданың Алматы облысының шабандоздарына дем беріп қиғу басып тұрған сәті. Қазір Ақмола облысының шабандоздары көкпарды түсіріп алды көкпар алаңына. Міне қазір ойынның екінші бөлігінде Ақмола облысының шабандоздары мінекей көріп отырсыздар, жиі-жиі көкпарға ие болып көкпарды көтеріп тақымына басуда. Мінекей қазір Аман Сәбитов 13 нөмірде, команданың белді ойыншыларының бірі Аман. Мінекей не істер екен Аман? Аман мінекей командалық әріптесіне ауысты серкені. Командалық әріптесі бірінші нөмірде Данияр Оспановтың тақымында. Данияр не істер екен? Данияр да команданың саха ойыншыларының бірі Ақмола облысының. Бірақ білмеймін енді, Ақмола облысының шабандоздары бүгінгі ойында кішкене қазір ғана ойынның екінші бөлігінде Ақмола облысының командасын мен танып отырмын. Ақмола облысының командасы екенін кішкене сәл ойынға кішкене өрнек беріп, кішкене ойынды қыздыра түсуде. Мінекей серкені көтеріп, ойынның бірінші бөлігінде түгелдей Алматы облысының шабандоздарының мықтылығымен өтті десек қателеспейміз. Ақмола облысының шабандоздары мінекей қазір қарымта салым. Ақмола облысының шабандоздары ойынның екінші бөлігінде қарымта салым салды. Құрметті ағайындар, мінекей көріп отырсыздар, ойынның 22-ші минуты, Данияр Оспанов. Данияр Оспанов 1981 жылы Ақмола облысы Целиноград ауданында дүниеге келген. Спорт шеберлігінен үміткер. Мінекей режиссердің қайталап беру сәтінде сіздер көріп отырсыздар. Астындағы сәйгүлігі құбыжық деп қойыпты. Есеп 6-1, Алматы облысы шабандоздарының пайдасында. Мінекей ойын жалғасын табуда. Көріп отырсыздар, ойынның екінші бөлігінде Ақмола облысының шабандоздары
жігерлене түсіп, қазір мен тағы да кішеңгерден серкені көтерген Ақмола облысының шабандоздары мінекей тақымына басты. 13 нөмірде Аман Сәбитов. Команданың мықты шабандоздарының бірі, бел шабандоздарының бірі Аман Сәбитов. Ал енді сол Ақмола облысында осы команданың жасақталуына атсалысып жүрген азаматтың бірі Аман Сәбитов. Оны да айта тұрайық. Ал енді сол Ақмола облысында алғаш Ақмола облысының шабандоздары Астана қаласының командасының сапында өнер көрсетті. Астана қаласының тұлпар атшаларында. Оны да айта тұрайық. Кейін келе. Мінекей екінші салым, қарымта салым Аман Сәбитов. Ақмола облысының шабандоздары екінші салымға қол жеткізді. Құрметті көрермендер, ойынның екінші бөлігінің 25-ші минуты Аман Сәбитов. Аман 1974 жылы дүниеге келген спорт шеберлігінен үміткер. Мінекей жаңағы Ақмола облысының командасына тоқталып отырғанмын мен сіздерге. Ақмола облысының қалай алғаш осы командалық жүйеде көкпарды қалай бастағанын, сол Астана қаласының тұлпар атшабарында, Астана қаласының командасының құрамында өнер көрсеткен шабандоздар, Ақмола облысының шабандоздары, мінекей жаңағы Аман Сәбитов өзінің інілерімен бірігіп, Ерғали Тоқабай. Қазір Ақмола облысында ұлттық спорт мектебі ашылып, сол ұлттық спорт мектебінде жаттықтырушы болып қызмет атқаратын Аман Сәбитов, Ерғали Тоқабай, Берік Ахметовтер осы команданың тізгінін ұстап, қазір Қазақстан Республикасының чемпионаттарында осы Ақмола облысының намысын қорғап жүрген жағдай бар. Мінекей қазір кезекті жекпе-жек көріп отырсыздар. Сарышаян мен Қайыржан Сүлейменов және Бейбіт Амангелдиновтың арасындағы бәсеке. Мінекей тағы да серкені Қайыржан Сүлейменов білді Сарышаянның ықпалымен. Мінекей Сарышаян көріп отырсыздар денесімен. Мін тағы да Қайыржанға көтеруге ықпал жасады. Қайыржан көтеріп серкені қайтып тастаған болатын. Мінекей серкені қазір Бейбіт Амангелдинов білді. Бірақ серке әлі де сол алаңдағы шеңгердің ортасында жатыр. Ал енді нағыз білекті де жүректі батырлардың ойыны Қайыржан Сүлейменов көтеріп басып алды. Мынау көктемнің ауа райына қарамастан жарыс өтіп жатыр. Оны сіздер білесіздер. Қандай бір жағдай болғанда да ауа райының қолайсыз жағдайдан жарыс өтеді. Мінекей сол жаңбыр жауып, жаңбырдан кейінгі лай көріп отырсыздар. Серке, яғни көкпардың сирағынан ұстаған сәтте шабандоздың қолы сырғып серкені жіберіп қойып атқанда жағдай бар. Ойын барысында сіздер оны көріп отырсыздар. Ақмола облысының шабандозы бағана көрдіңіздер. Ерлан Қанапиннің қолынан сытылып көкпар алаңына түсіп қалды. Ешқандай ешкім жоқ көтеріп басам деген сәтте. Мінекей тағы да көкпар алаңның ортасына түсіп қалды. 1 минуттың уақытысында көкпар көтерілуге тиіс. Көкпар көтерілмесе алаңдағы төреші ойын тоқтатып серкені көкпар алаңындағы шеңберлердің біріне тастайды. Мінекей алаңдағы төрешінің сықырығы, яғни қазір көкпарды алаңдағы үш шеңбердің біреуіне тастайды. Мінекей төрешінің нұсқауы бойынша кезекті жекпе-жек. Мінекей көріп отырсыздар. Аман Сәбитов және 9-ші нөмірде Алматы облысының шабандозы Асқар Көшербаев. Жастар арасында чемпионатта өнер көрсеткен Асқар Көшербаев. Мінекей Алматы облысының жетісу елді мекенінің тұрғыны. Жас шабандоз әлі де сол жастар арасында чемпионатқа қатысып жүр. Мінекей қазір Асқардың астындағы аты да. Асқарға ыңғай жасауда, бірақ қазір Аман Сәбитов. Мінекей тіс қаққан кәдімгі сақа шабандоз. Көріп отырсыздар ма? Айласын тауып, есебін тауып атымен кіріп кетті де серкені көтеріп алды. Мінекей серкенің сирағынан ұстап көтерген Аман Сәбитов. Мінекей Аман келесі
шабуылды бастайды. Қараңыздар, атының басының қайымдылығы атын тоқтатып тежеп қарсыласының бәрі өтіп кетті. Мінекей тақымындағы көкпарын ешкімге ұстатпай жүрген Аманды көріп отырсыздар. Қазір командалық әріптесіне Аман ауысуға тиісті, бірақ командалық әріптесіне ауысу сәті дұрыс болмады. Көрдіңіздер, Алматы облысының шабандоздары кіріп кетті. Көкпар тағы да алаңның сыртына шығып кетті. Кезекті жекпе-жек. Құрметті көкпардың жанашырлары, Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионаты Алматы облысы Қарасай ауданының Қазанат атшабарында өтуде. Жарысқа 11 команда қатысуда. Командалар 4 топқа бөлінген, ондай тұрайық. Екінші топта екінші орын алған команда Алматы облысының шабандоздары, үшінші топтағы екінші орын алған Ақмола облысының шабандоздарымен өзара кездесуде. Мінекей көріп отырсыздар. Әзірге есеп 6-2, Алматы облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мінекей тағы да Қайыржан Сүлеймені білді. Саршаян атты сәйгүлікпен Бейбіт пен Қайыржанның арасындағы бәсеке. Бейбітте мықты шабандоздың бірі, ысылып төселген шабандоз, жекпе-жектің шебері десек болады. Бірақ Бейбіттің астындағы аты қазір сол Бейбітке ыңғай жасаған жоқ. Кезінде Саршаянмен өнер көрсеткен Бейбіт Амангелдинов мінекей қазір Саршаян атты сәйгүлікке қарсы ойнауға тура келіп отыр. Көріп отырсыздар ма? Саршаян атты сәйгүлік, жаңа мен айттым, Астана қаласының Тұлпар командасының сапында өнер көрсеткен. Сол Тұлпар командасының сапында өнер көрсеткен мінекей Қайыржан Сүлейменовтың салымы, кезекті салымы, ойынның 31-ші минуты. Қайыржан Сүлейменов Саршаянмен келесі салымға қол жеткізді. Осы ойындағы Қайыржанның 4-ші салымы, құрметті көрермендер. Есеп 7-2, Алматы облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мінекей режиссердің қайталап беру сәтінде сіздер көріп отырсыздар. Бейбіт пен Қайыржанның арасындағы бәсеке, Саршаян мен Қайыржан бұл жекпе-жекті жеңіп шықты, көрдіңіздер. Ал енді кезінде сол Саршаян мен өнер көрсеткен Бейбіт Амангелдинов қазір қапыда қалып қалған сәтін көрдіңіздер. Ғаят деген ай деп санын ұрып. Ал енді өмір солай. Команданың демеушілері мықты атты қомақты ақшаға сатып командасын алып берді. Жаңа ойын барысында мен айттым оны. Ал енді сол Астана қаласының командасының құрамында өнер көрсеткен, ысылып төселген мықты шабандоздың бірі Бейбіт Амангелдинов, ағайынды Амангелдинов деп өнер көрсетеді. Қазір Бейбіттің ағасы сол Астана қаласының Тұлпар командасының құрамында өнер көрсетіп жатыр осы чемпионатта. Ал Бейбіт болса Ақмола облысының командасына өтті. Мінекей көріп отырсыздар, өзі солай кезек дүние дейді. Ал енді сол Саршаян болса қазір Бейбіт басқаша өнер көрсетер ме еді. Ат кетті, Бейбіттің де ойын өрнегіне өзгеріс енді. Негізі ат пен шабандоз тепе-тең болған жағдайда жақсы нәтиже болады. Сондықтан аты да мықты болу керек шабандоздың. Қазір Манас Мұхамедқали еңкейген болатын, бірақ көрдіңіздер, Серке шеңбердің ортасында қалған, оны Қайыржан Сүлейменов көтерген, бірақ Серке тағы да қолда тұрмай жатыр, көріп отырсыздар. Сирақтан ұстап ақ жатыр шабандоздар, бірақ ауа райының қолайсыздығына байланысты жаңбыр нөсерлеп жауған жаңбырдан кейін мінекей алай нағыз батырлар сіздердің алдарыңызда. Білекті де жүректі батыр ұлдардың ойыны. Қазір алдыңғы қолдан көтерген Қайыржан тағы да Серкені түсіріп алды. Менің ойлап отырмын, Қайыржан сол уақытқа ойнап отырып, көтеріп алып Серкені қайтадан тастап қойып, сол уақытты өткізуге ойнап жатқан сәті бар. Ол да ойынға әдіс айла, ойын өрнегіне әдіс айласы, командалардың уақытты өткізу. Қазір көріңіздер, Манас Мұхамедқали көтерді, бірақ Қайыржан Сүлеймен дер кезінде Серкеге жабысып, қазір Серке басқан шабандозды көкпар алаңы сыртына шығарды. Міне көріп отырсыздар, көкпарды басқан шабандоз Манас Мұхамедқали болатын. Өкінішке орай кезекті жекпе-жек тағы да Саршаянда Қайыржан Сүлейменов. Аманат Тоқабай. Саршаян мінекей көріп отырсыздар, қарсыласының атын жібермей көкпарға, кеудесімен жоқ тұрған
Сәйгүлік, қараңыздаршы міне. Қандай ақылды жануар дейсіз. Міне осындай жануардан неге айналмасқа? Міне. Қайыржан тақымына басқан да жоқ, көкпар алаңына тастап кетті. Бұл кезде Қайыржанды да түсінуге болады. Қайыржан қазір уақытқа қойып ойнап жатқан ойыншы. Әдіс-айла тәсілді жақсы меңгерген шабандоз Қайыржан. Жаңа мен айтып өттім, Қайыржан Қазақстан Республикасының жастар арасындағы күміс жүлдегері. Яғни, қазір 4-ші нөмірде Алматы облысының шабандозы Анарбай Сәриев көтеріп басып алды. Мінекей, Анарбай команданың қорғаушысы Анарбай Сәриев. Оңтүстік өңірінің тумасы, оңтүстік өңіріне танымал мықты шабандоздың бірі Сүйен Сәриевтің ұлы Анарбай Сәриев. Мінекей қазандықтың төңірегінде Анарбай Сәриев қазір серкені қазандыққа лақтыру әдісі айласы Анарбайдың алдынан көлденең шықты. Көріп отырсыздар. Ал енді жауып жатқан жаңбырға нөсерге қарамай Алматы облысының жанкүйерлері командаларына дем беруде. Анарбай Сәриев не істер екен? Аят деген ай Анарбай тақымынан шығарып қазанға лақтыру мүдіріп қалды. Қазір Ақмола облысының шабандоздары Анарбайдың тақымындағы көкпарға жармасып, бірақ көкпар әлі де сол Анарбайда. Мінекей Анарбай Сәриев қайтадан көтеріп көкпарды тақымына басып алды. Анарбайды да түсінуге болады. Анарбай да сол қалған уақытты қалайда көкпарды тақымына басып алып өткізуге тырысуда. Ешқандай мүмкіндік бермеу керек Ақмола облысының шабандоздарына. Мінекей Алматы облысының шабандоздары да сол мінекей тақымындағы көкпарды тастап кетті. Анарбай Сәриев кезекті жекпе-жек көкпар алаңына шығып, уақыт болса өтіп жатыр. Екі бөлімнен тұрады көкпар ойыны. 20 минуттық, 10 минуттық үзіліс, яғни демалыс. Қазір мінекей ойынның екінші бөлігінің тағы да Қайыржан Сүлейменов көтеріп тақымына басып алды Сарышаянмен. Мінекей көкпар Қайыржанның тақымында. Елдос Тілебалдиев қазір командалық әріптесінің атын жетектеп. Бірақ серкені Ақмола облысының шабандоздары тартып алып көкпар алаңына түсірді. Мінекей дода көкпар алаңында жатқан серкені көріп отырсыздар. Бір минуттың ішінде серке көтерілуге тиіс. Ойын ережесі солай. Ал енді осы екі команда Қазақстан Республикасының чемпионатының 5-ші, 8-ші орындарын сарапқа салуда. Оны да айта тұрайық. Әзірге Алматы облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Есеп 7-2. Мына алаңдағы төрешінің сықырығы. Алаңда 5 ойыншы. Көрдіңіздер ме? Ойын ережесі бұзылды. Алаңға 5 ойыншы кіріп кеткен екен. Мінекей Алматы облысының шабандоздары серкені көтеріп тақымына басып алды. Қайыржан Сүлейменов, Алматы облысының шабандоздары қазір алаңда бір ойыншы кем ойнауда. Соған қарамастан серкені көтеріп тақымына басып алды. Мінекей командалық әріптесі Елдос Тілебалдиев қауысты. Елдос Тілебалдиев, міне қараңыздаршы, серкені тақымына басып алған Елдосты көріп отырсыздар. Досай атты Сәйгүлікпен, мінекей жал құйрығы суылдап, Досай атты Сәйгүлік Алматы облысының командасының намысын жыртуда. Астана қаласының тұлпар атшабарынан шыққан Сәйгүлік. Мінекей алаңдағы төрешінің ысқырығы. Ойын аяқталды, құрметті көрермендер. Есеп болса 7-2. Алматы облысы командасының пайдасына шешілді. Ойынның 4-ші және 7-ші, 13-ші, 31-ші минуттарында Қайыржан Сүлейменов қаса, ойынның 9-ші, 19-ші минуттарында Елдос Тілебалдиев және ойынның 1-ші салымын салған Елдар Жиенқұлов 2-ші минутында мінекей командасына жеңіс әперді. Ақмола облысынан 2 салымды Данияр Оспанов пен Аман Сәбитовтер қарымта салды. Есеп 7-2. Алматы облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық телеарнасы
спорт бағдарламалары шығармашылық бірлестігі хабарды жүргізген Мұрат Қыдырбай. Келесі көкпар додаларында кездескенше ағайын.